Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына келушілер саны бүгін күрт өсті. Басты себеп – қор ұйымдастырған ашық есік күні. Шар аясында салымшыларға 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, күшіне енген зейнетақы заңнамасы түсіндіріліп тұрғындарды алаңдатқан сұрақтарға жауап берілді. Салымшылар зейнетақы жарналарының түрлерімен және жеке зейнетақы шотының жай-күйі туралы ақпарат алу әдістерімен де жақынырақ танысты. Әр салымшыға өзінің жеке зейнетақы шоттары туралы білу маңызды. Қазіргі таңда поштаға бармай-ақ, зейнетақы қорындағы қызметтер туралы электрондық сервистер арқылы барлық мәліметті алуға мүмкіндік мол. Ашық есік күніне келген тұрғындарды қызықтырған сауалдардың бірі осы болды. Әр 90 сайын өтетін ашық есік күні шарасына 300-ге тарта ақтаулық қатысты. Біздің бүгінгі мамандарымыз Қазақстандағы зейнетақы жарналары үш түрі туралы әңгімелеп жан жақты хабар айтады. Сонымен қатар мынау зейнетақы жарналарын сон қалай алудың әдістерін туралы бізде жеті түрі бар, сол жетеуін толығырақ айтып жатыр.